Рухани жаңғыру бағдарламасы тармақтарының бірі жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы аясында заманауи маркетинг негізін қалаушы танымал ғалым Филипп Котлердің «Маркетинг негіздері» алғаш рет қазақ тілінде жарық көрді. Оқулық маркетингті жоспарлау процесінен бастап, тұтынушы мен сатушы арасындағы қарым-қатынасты жан-жақты талдайды. Маркетолог жұмысының әр сатысын нақты мысалдар арқылы түсіндіреді. Кітап кәсіпкерлерге, бизнеске ден қойған жастарға, нарықтағы сұранысты бағалау, болжау мен айналысатын мамандарға, маркетинг саласының жаңалықтарынан хабардар болғысы келетін оқырманға арналған.